Йоу! Сәлем достар, сіздермен бірге Nori KZ Gamer. Сіздермен бүгін, мен бүгін сарай соққан болатынмын, соны түсіреміз. Ал кеттік, бастайық достар. Достар, бірінші сыртын көрсетіп кетейін сіздерге, міне. Міне сырты, айналып көрсетейін. Деревняның жанынан соқтым бұл үйді, міне. Міне арт жағы. Мына жақтар. Міне балкондары, анау шатыр. Міне ішіне кіріп көрейік достар. Ал бисмилля деп кіріп көрейік. Міне мына жақ коридор. Міне печкалар. Ал екінші этажға көтерілсек, біз асхананы көреміз. Мына жақ қол жуатын. Ой, кешіріңіздер, мына жақ қол жуатын. Мына жақ сундук, мына жақта печкалар, бір верстак. Екінші этаж ашхана, ал үшінші этажға жайлап 3 блоктан қосып отырдым достар. Міне ал мына жақта бөлме, міне компьютер, типа компьютер. Мына жақта жатады, жанында бір печка, міне кітап салатын полкалары. Мына жағында балкон, міне бүкіл деревня көреміз. Көрінеді достар, мынау біз аттракцион, оны келесі видеода көрсететін боламын. Ішін, сыртын обзор. Міне мынау деревнямыз, ар жақта мектептер бар. Мынау менің өзімнің үйім. Енді мынау да менің үйім, бірақ ар жақ негізі менің көп тұратын үйім. Міне бұл үйді мен жаңадан соқтым. Міне ал бұл үшінші, төртінші және соңғы этаж. Міне бұл жақта да балкон бар, ар жақта шатыр. Міне қылтима дейді қазақша. Ғалымдардың айтуынша балконды. Міне мына жақта компьютер тоже, мына жақта PlayStation сияқты, типа PlayStation міне. Ал мына жақта жататын жері. Міне достар, осы. Қазір тағы бір сыртын көрсете кетейін бұл үйдің. В общем, достар, кеттік көріп қайтайық. Сыртын қалай соққанын, қазір шатырын көрсетемін. Әр этаждан бір блок қостым, ал екінші этажға қоспадым, өйткені бір қабат көтерілу керек болды. Міне көріп отырсаңыздар, мына жақта екінші этаж. Міне әр этаждан 3 блок қосылды, ал үшінші этаждан бастап балкон болды. Міне 3 блоктан қосып отырдым достар, әр этаждан. Ал мына жақ шатыр, шатырда қоспайсыздар. Міне төбесін көрсетіп кетсек. Міне сырты, төбесін былай жапқан болатын достар. Міне көрсете берейін. Міне достар, бұл біздің деревня, ауыл. Міне балконы. Әр айтқан болатын, әр этажда 3 блок қостым, тек екінші этажда қоспадым. Үй құрбақаға ұқсайды достар. Бұл үй ешқандай да мод емес. Міне осымен аяқталды. Сау болыңдар достар. Келесі кездескенше.